Бір рет тренировкаға бара жатыр еді. Екеуін тренировкаға жібердік. Әй, жаным, мешітке баруға ұмытпа, иә. Құран дұға оқып қояйын сен үшін. Спорт залға барады бірінші рет Мадина. Жан. Иә. Удачи вам. Нормально будет все. Удачи, давайте. Все, кеттік. Өзіміз қыдырамыз. Біздің қыдыруымыз тек қана магазин ғой. В общем, жігітін спорт залға жіберіп, өзі мына жақтан тілек ішіп отыр, өліп қалмас. Самса алып жатырмыз 25 сомға. 25 сом емес, 90 сом. А, не қойған жерде жазып тұр? А, ол лепешка екен ғой. Жан, жедің ба? В общем, бізге ұнады осы. Ой, Барлығы жедім. отыр кәдімгідей. Мен видеоны, бүгінгі түсірген видеоны Телеграмға салайын деп жатырмын. Инстаграмға салмайын деп айттым ғой. Алдыңғы стористарды ешкім оқымаған сияқты ғой. Давайте Телеграмға кіріп, маған тіркеліп қойыңыздар. Бүгінгі түсірген love story сияқты күшті бір махаббат видеосы ма, жоқ әлде жай бір видео ма, Телеграмнан көресіздер. Тезірек менің Телеграмға тіркеліңіздер, сол жерде сіздерді күтемін и видеоны сол жерге саламын. Фан аккаунттар барлықтарыңыз сол жерден алып кетсеңіздер болады. Инстаграмға салғым келіп тұрған жоқ, так что давайте в Телеграмда пообщаемся, сол жаққа видеолар саламын. По одному адресу в Инстаграме. Решала, досым. Біз басқа елге барсақ, қайтып өмір сүреміз. Ой, мен Ұрсамыз өстіп деші тағы да. Уже бір жерді таппай келе жатырмыз, ұрысып қалдық. Бір кісілермен. Инстаграмда жоқ екен.